2023 жылға арналған қысқаша прогноз. Әр жыл санының барлық цифрларының қосындысынан тұратын сандық код бар. Сонымен, 2023 жылы бұл сан 7, яғни әр сандардың қосындысы. Және әр адам үшін жеке болжам бар. Туған күніңіздің сандарын қосу және оған 7 санын қосу арқылы сандық кодты шығарамыз. Нәтижесінде бірлік саны болуы керек. Мысалы, 23.05.1976. Тек күн мен айды алып, сол сандарды бір-біріне қосып шығамыз. Шыққан санға биылғы жылдың коды, яғни 7 санын қосып, әр адамның өзіндік санын шығарамыз. Енді әрбір сандарға сипаттама беріп өтейін. 1. Қолайлы жыл. Сіз өзіңіздің көшбасшылық қасиеттеріңізді көрсете аласыз. 2. Алдыңғы жылдардың жемісі өсіп, жетістікке жетеді. 3. Табысты бастамалар, жаңа бағдарлар табу. 4. Жасырын таланттар пайда болады, бірақ сынақтарды күту керек. 5. Қызықты және болжанбайтын оқиғалар, сәтті қаржылық инвестициялар. 6. Сән, салтанат пен әдемі романтика көп, бірақ денсаулықты сақтау керек. 7. Жаңарту уақыты, улы ортадан құтылу, бірақ сонымен бірге көптеген қиындықтар. 8. Кейінгі өмірге қажетті қажырлы еңбек. 9. Өткеннің астына сызық түсіретін күреспен айыру. Достар, бұдан басқа да видеоларымды жіберіп алмас үшін маған тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.